FIFA ұйымы президенттікке үміткер төрт адамның кандидатурасын бекітті. Олардың қатарында FIFA-ның қазіргі басшысы Йозеф Блаттер, Йордания ханзадасы Али бен Әл-Хусейн, Нидерланд королінің футбол одағының басшысы Михаил Ван Прак, сондай-ақ 2001 жылғы алтын доптың иесі Луиш Фигу бар. Осы шаралардан кейін сайлау комиссиясы үміткерлерді ресми қабылдап, көпшілікке жария етеді, ал олардың нақтыланған тізімін сайлауға тура бір ай қалғанда, яғни 29 сәуірде жарияланбақ. Сайлау 29 мамырда Швейцарияның Цюрих қаласында өтетін FIFA-ның конгресі кезінде болады.